Ассаламу алейкум, қадірменді көрермендер, құрметті студия қонақтары, ТДК 42 телеарнасының тікелей эфирінде жастар интерактивті ток-шоу «Біз болмасақ, кім болмақ» және оның жүргізушісі мен Ершат Жаскелеңұлы. Баршаңызға да белгілі, кез келген мемлекеттің дамуына өз үлесін қосатын ол әрине өскелең ұрпақ. Біздің мемлекетімізде де болашағы қазіргі таңдағы өсіп жатқан жастарымызға тікелей байланысты. Себебі олардың арасында лауазымды тұлғалар осынау біздің үкіметімізді басқаратын азаматтар шығатыны белгілі. Дегенмен де қазіргі біздің қоғамымыздағы жастардың орны қандай? Олар біздің қоғамға бейімделу деңгейі қандай? Олардың психологиясы, олардың қазіргі таңдағы дамып жатқан, атқарылып жатқан істері келешекте көмегі зор мол болу мүмкін бе? Жалпы қадірменді көрермен, бүгінгі біздің ток-шоуымыздың тақырыбы жастарымыздың осынау біздің уақыттағы замандағы қоғамға бейімделу деңгейі қандай? Егерде сұрақтарыңыз немесе бөлісер ойларыңыз болса, көгілдір экранда көрсетілген номерге хабарласуларыңызға болады. Біз сіздерді тағатсыздана күтетін боламыз. Олай болса, баршаңызға да қош келдіңіздер айтамыз. Жалпы жаңа айтып өткенімдей, баршамызға да белгілі, қай мемлекет болмасын, кез келген елдің болашағы бұл өскелең ұрпақ деп айтып жатамыз. Соның ішінде де біздің республикамыздың дамуына да біздің жастарымыз да тікелей байланысты. Ал осынау бұрынғы салыстырмалы өткен ғасыр мен қазіргі ғасырдың жастарын салыстырып өте кетсек, олардың даму келешегі қандай? Жалпы олардың қазіргі таңдағы қоғамға бейімделу деңгейі қандай? Мұратбек мырза, өзіңізден бастасақ. Аллаға мақтылар, пайғамбарымызға салауаттар болсын. Енді мына жастарымыздың қазір қоғамға бейімделуіне келетін болсақ, Аллаға шүкір, мынау тәуелсіздік алғанымыздан бері өзіміздің дінімізді танып, оны ары қарай өзіміздің ата дінімізге қайта қайтып, оның құдай жоқтықтан, құдай жоқ деген тәрбиеден шығып, бері қарай болсадан бет бұрғалы, жастарымыздың да осы иманға келіп жатқаны, енді ол да бір бейімделудің бір түрі, ол әрине қуанарлық жағдай. Енді себебі, мысалы, мен өз басымды көргенімді айтатын болсам, енді Мысыр елінде болдық. 8 жылда жүрдік. Мысалы, енді сол кезде, мысалы, мына мешітке келетін жамағатты қарайтын болсақ, біз көбінесе қарияларды көреміз, жастар аз болады. Жұмаға келу мүмкін болды, ата мысалы басқа уақыттарда тек қана қариялар болады. Енді неге? Өйткені олардың жастары қазіргі дамыған заман деп бір бостандыққа шыққан нәрсе сияқты, құс сияқты ма, өздерін Европаға, батысқа қатты еліктетіп, сондай қарай бейімделіп кетіп жатқан түрлі жағдайлар бар. Енді олардың айтатын уағыздарды көбінесе сондықтан жастарға болады, біздің жастарымыз не болып барады, мынау дінімізден алыстап кетіп барады, мынау не болды деген сияқты сол нәрсе көп мән береді. Ал енді бізде керісінше, біз мешітке келетін болсақ, қария емес, біз керісінше жастарды көп көреміз. Жұмада болсын, жалпы 5 уақыт намазда біз жастарды көп көреміз. Бұл да енді қазір жастардың мына имандылыққа келіп ортаға бейімделуі, ол әрине өте қуанарлық жағдай. Себебі мынау айтады ғой, жаңағы дін тәрбие діңгегі дейді ғой, тәрбиенің барлығы, адамға деген тәрбиенің барлығы ол діннен негізі сусындалады, діннен бастау алады. Сондықтан пайғамбарымыздың хадисінің өзі қарапайым, мысалы мән сәлем әл мүслимин лисәйни уәйәдейхи деп, жаңағы мұсылманның дегеніміз ол тек нағыз мұсылман, иман толық мұсылман, ол өзгелерге қолымен де тілімен де зиян жеткізбесе нағыз мұсылман сол деген сияқты. Көрші жақсы, жалпы жолдас, енді кез келген көркем мінездіктің барлығын бұл ислам тәрбиелейді. Сондықтан жастарымыздың қазіргі осы өзіміздің дінімізге қызығушылығы артып, осы имандылыққа келіп осылай бейімделіп жатқаны енді бізді қатты қуантады. Әрине, бәрекелі. Дегенмен де енді өз бойларына, яғни өздерін имандылыққа бой танытқан жастарымыздың саны салыстырмалы түрде алатын болсақ, шектеулі деп те айтуға болады. Барлық жастарымыз қазіргі таңда мешітке барып, жұма намазына мысалы Аллаға құлшылық жасап жатыр десек те ол дұрыс болмас. Дегенмен де енді жылдан жылға олардың көбеюі де қуантарлық нәрсе. Бірақ та оның да бір керісінше ағымда теріс ағымдарға бұрысқа бөлгендер жастарды арасында басшылық қой. Дегенмен ол сұраққа қазір кейінірек тоқталатын боламыз. Данияр мырза, мысалы өзіңіз жалпылама түрде айта кетсеңіз, қазіргі біздің жастарымыздың қоғамдағы бейімделуі, енді оның ішіне барлығы да кіреді. Қай жақтан ана қарамасаң, ана жұмыста өзінің қоғамдық орындарда ұстауы, жалпы оның бойындағы тәрбиесі, бұның барлығы да осы қоғамға бейімдеу деңгейіне келіп жатады. Мысалы сіз өз ойыңызбен бөлісе кетсеңіз. Біріншіден, ассаламу алейкум, құрметті қала тұрғындары, көрермендер, жастар. Ең бірінші енді салыстырмалы түрде айтатын болсақ, әкелер мен балалардың құндылықтарының қақтығы сол қай заманда да болған. Үлкен буын әр кезде жаңағы дәлелденген нәрсе
баласына болсын, жаңағы жастарға болсын, көңіл толатынын да толмайтын да кездер болады. Бұл енді таяқтың екі ұшы бар дейді ғой, сол сияқты. Қазіргі жас жағдайда жастарға бейімделу ең қиын болып отқан, біздің әсіресе біздің елімізде деп алайық, ол әрине жұмыссыздық мәселесі. Менің ойымша, себебі бұл өте жастар үшін өзекті мәселе. Сіздер білесіздер, қазір жастар бұрынғыға қарағанда басқа нәрселерге талпынады. Ағылшын тілін білуге, білімін жетілдіруге. Бұл нені білдіреді? Бұл жастар арасындағы бәсекелестіктің өсіп келе жатқанын білдіреді. Жастар жақсы жұмыс жасағысы келеді, жақсы қаражат тапқысы келеді. Әрине, бұл уақытта енді жастарға ең бірінші керек нәрсе бұл жұмыс. Бейімделуге келетін болсақ, әрине, қазір мемлекет тарапынан да бұған көп көңіл бөлініп жатыр. Жастарды жақсы нәрсеге, жақсы құндылықтарға бейімделу мақсатында. Жаңағы дінді алайық, университеттердегі арнаулы оқу орындардағы тәрбие жұмысын алайық, мектептердегі тәрбие жұмысын алайық. Онымен қоса жастар саясаты деген кәдімгідей бір басқармалар ашылды әрбір облыста, жастар ресурстық орталықтары ашылды. Бұлардың барлығы сол жастарды әлеуметтік қолдауға, оларды дұрыс құндылықтарды оларға сіңіруге, оларды дұрыс бағытта тәрбиелеуге, бейімдеуге бағытталған мекемелер. Енді бұл жерде қандай жұмыстар атқарылып жатыр десек, ең біріншіден ол әрине белсенділік болсын, еріктілік болсын, немесе жаңағы белсенді емес жастармен жұмыс болсын, бұның барлығы осыған бағытталған. Белсенді жастарды біздер өзіміздің шараларымызға қатыстыра отыра, біз басқа жастарға да әсер етеміз солар арқылы. Мына жастардың жұмыспен қамтылуына, өзінің құқықтарын білуіне заңнамалық тұрғыдан, оларға жастар үшін арнайы ақшасы бөлініп қабылданған бағдарламалар бар мысалға. Жастар практикасы, дипломмен ауылға деген сияқты жаңағы жастар мамандарға арналған бизнес саласы болсын, жұмыс жасауға болсын, сол бағдарламалардың барлығын түсіндіруге біздер жұмыс жасап жатырмыз қазір. Бәрекелді. Дегенмен де жаңағы сіздің талқылай еткеніңіз бұл жастарымыздың жақсы жағынан бетер беті. Ал енді теріс жағы да енді аз деп те айта алмаймын. Жалпы ғалымдардың осы ғылыммен айналысатын мамандардың зерттеуі бойынша жастардың сана сезімі жан жаққа құбылып кетуі бұл заманның дамуына байланысты дейді. Яғни қызығатын дүниелердің көптігіне байланысты дейді. Мысалға жай ғана мысалдарды алатын болсақ, енді баршамызды да қайғы кезде оны көріп жатамыз ғой. Жай ғана саябақта демалып жатқан жастарымызды бір-бірімізбен құшақтасып, үлкендердің алдында отырып, мысалға бір-біріне балаға сөздер айтып жататындай, тіптен үлкен кісі балам сен деген боғаз айтпашыш дегеннің өзінде де сол үлкен кісіге барып, кейбір өзінің әсерін тигізіп жататын нәрселерді күнделікті көріп жатамыз. Жалпы оған мысалға не себепті біздің жастарымыз қоғамдағы тәртіпті сақтауға көп бейімделмеген? Мысалы психолог маман ретінде Раида ханым, сіз не айта аласыз бұл тұрғыда? Қайырлы күн, құрметті қонақтар және телекөрермендер. Бұл жағдайда негізі жастардың мәселесінде көбінесе жастардың тәртібіне байланысты ең негізінде барлығы тәрбиеден басталады. Тәрбие бастауы тал бесіктен дегендей тәрбиеден басталады. Барлығы, соның барлығы тәрбиенің аздығынан, тәрбиенің дұрыс жолға қоймауынан деп айтуға болады. Бұл жерде тағы да қоса кетуге болатын нәрсе, сіздер білесіздер, мына жастар саласына қатысы бар адам болса, соседи көршілер деген лагерь өтеді. Екі жылда бір рет, көбінесе Ресей мен Қазақстанның жастары Орынбор қаласында өтті, былтырғы жылы біздің қаламызда өтті. Сол жерге келгенде жаңа жастар саласына жауапты мамандардың айтатыны, біздің жастармен ол жақта жастар салыстыруға келмейді. Мысалға автобуста орын беру керек болса, біздің жастар кішкене кішкене де болса да сәл пәл кішкене емес, барлығы деп айта алмаймыз, дегенмен де бар енді орын. Тәрбие жағынан жаңа үлкен кісі болсын, жаңағы қыз балаларға болсын орын беріп жатады дейді. Жаңағы біздегі Қарағанды сіздердің жастарыңыз сыпайы деп жатады. Олардың айтатыны, сіздерде шараларға жастарды тарту, оларды белсенділігін арттыру, бізге ұйымдастыру жағынан сіздерге оңайырақ болар деп солай салыстырып айтып жатады. Әрине, бұл біз үшін өте қуанышты, бірақ жаңағы айтқандай маргиналды жастарымыз да бар. Ол адам болған жерлерде ондай жастар да болады. Мысалға, мына жастар ресурстық орталығы ашылғаннан бері 2 жыл көлемінде жұмыс істеп жатырмыз. Біздерде биылғы жылы 112 адам бізге келген екен, соның 1500-нан астамы жұмыссыздық мәселесімен келген. Ол жердегі жастардың проблемасы неде? Мысалға,
Кешіресіз, сөзіңізді бөлеміз, қазір жастардың жұмыспен қамтылу туралы да өзге де бір нақты-нақты мәселелеріміз бар. Қазір тікелей эфирде көрермендеріміз хабарласуда. Сауал сұрағын тыңдап көрейік, ары қарай жалғастырамыз. Сәлеметсіз бе, айта беріңіз, тыңдап тұрмыз. Алло. Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Алло. Сәлеметсіз бе. Сәлеметсіз. Эфирдесіз, тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Сәлеметсіз бе. Мына бүгінгі жақсы бүгін жақсы тақырыпта әңгіме өрбітіп жатыр екен. Өте қуаныштымыз. Ал тәрбиені қанша айтса да көпті кетпейді. Сондықтан да мен де бір өзімнің ойымды айтайын деп едім. Бәрекелді, тыңдап тұрмыз. Ең бірінші жаңа қызым айтқан тәрбие тал бесіктен басталады. Барлығы да отбасынан, ата анасынан басталады. Ол ата ана бірінші баланы өсіріп, балабақшаға дейін, мектепке дейін тәрбиелейді. Сонда соны көргенін бала ортаға алып келеді. Сол орта ары қарай өрбітеді. Ал енді ата ана дұрыс тәрбие бермесе, мектеп пен жоғары оқу орындарын кінәлап жатады. Соған мысалы мен өз басым кешіспеймін. Ол жалпы отбасынан берілетін тәрбие. Бәрекелді. Енді мен айтайын дегенім, жаңағы көріп атамыз өзіміз көшеде, автобустарда, транспорттарда, жастар деген бірін-бірі балағаттап, ауыр сөздер айтып, қыз балдарға деген едәуір құлақ естімейтіндей сөздерді айтып жатады. Кейде ескертіп жатамыз, біздің ескерткенімізге жаңағыдай қарсы жауап қайтарып жатады, ұялы көзімен қарап қояды. Енді оның бәрі сол ойын ата ана дер кезінде өздері байқап балаларының іс қимылына қарай өздер қадағалап отыру керек қой деп ойлаймын. Бәрекелді, көп рахмет ойыңызға, пікіріңізге, өте түсінікті. Расымен де енді айтыңыз Мұратбек. Мысалы енді жаңа айтып отырсыздар, енді лагерь деп салыстыру деп, мысалы бір жаман нәрсені жаманырақ нәрсемен салыстыратын болса, ол жаман жақсы болып көрінеді де. Маған қарағанда жақсы екен ғой деген сияқты. Біздің қоғамымызда енді олардың көзінше, орыстардың көзінше біздің қазақтың балалары жақсырақ болып көрінуі мүмкін, бірақ дегенмен біздің өзіміздің елімізде қазақылыққа ол сай емес нәрсе болғандықтан бізге ол жаман көрініп жатыр. Енді ол неден дейтін болса, әрине тәрбиеден. Бірақ мысалы біз қазіргі өзіміздің осы ата-аналарымыз алатын болсақ, жаңағы ол жаңа құдай жоқ деген кезде өсті, бірақ дегенмен де ол кісілерде де бізде де иман болған жоқ, бірақ біз үлкен сыйладық қой дейді да. Бізде мынандай ұят деген нәрсе болды ғой, бірақ біз ол сол кезде өстік те біздің ондай кезде ондай нәрселер болмады ғой, бірақ көбейді. Иә, енді ол кезде болған жоқ ол нәрсе, бірақ ата-аналар үйретті, балам жаңағыдай ұят болады, мынау дұрыс болмайды деген сияқты нәрсені, бірақ дегенмен де имандылық болған жоқ та. Енді ол адамдар үйренген шығар ұят болады деген, бірақ қоғамда болған кезде көшеде кім оны таниды? Мысалы ұят болатында анау көріп тұрған жоқ, мынау көріп тұрған жоқ деген нәрсені істей салады да. Ал егер ол адамда имандылық болған кезде, алла көріп тұр ғой, алланың алдында бұл дұрыс емес екен ғой деген кезде ол нәрсе өзін тоқтатар еді мүмкін. Сондықтан да бұл жерде енді тәрбие болған жоқ деп айтуға да болмайды, имандылық аз болды деп айтқым келеді. Барлығы да енді дегенмен де, иә, иманы бар адамның жүзі жарқын болады дейді ғой әрдайым да. Жалпы қазақта мынандай да жақсы сөз бар, бала үйде бөлек, сыртта бөлек дейді. Мысалға бұған қандай себеп? Мен жаңа ғана айтып жатырмын ғой, салыстырмалы түрде дейміз, жаңағы ресей халқының жастары бөлек, біздің қазақ халқының жастары бөлек дейміз. Қай қай жағынан тәжірибеден алмастан бұрын, мен өзімнің тәжірибемді алмастан бұрын, қай қай мәселені жастар туралы көтермесең, барлығы да сол тәрбиеге тіріліп келеді. Дегенмен де баршамызға да ата аналарымыз, ешқайсы бір ата ана өзінің баласына мысалға сен жаман сөздер жасаса, сен жаман сөздер айт, сен жаман істерге бар деп ешқашан айтпайды. Дегенмен де әрбір баланың өзінің бір сана сезімі, ойы қалыптасу керек. Дегенмен де айтады ғой, бала көрген істейді деп. Бәлкім манағы мен айтып кеткенге тоқтала кеткен, жаңағы заманымыз дамыған сайын бала көрген сайын бәлкім соған да еліктеп, жаңағы Мұратбек айтып кетті ғой, батысқа да еліктеп кетуінің себебі де қазір біздің жағдайымызға душар болып жатқан жайымыз бар болар. Рахмет, тағы да тікелей эфирде көрермендеріміз хабарласып жатыр екен, тыңдап көрелік, ары қаратай тақырыбымызды жалғастырамыз. Сәлеметсіз ба, сіз эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Мен бір Наипқа бір сұрағым бар еді. Мына көрші жастар, мына мүгедек жандар үлкендерге көбіне көмектеспейді, соларды бір айтса, соның бір сауабын несін айтса өте жақсы болар еді. Сол қандай сауап болар екен, Наип деген қазір айта алам екен? Мысалы мүгедек жандар мен үлкендерге көмектесуге.
Бәрекел, бәрекел, рахмет. Сұрағыңыз түсіндік. Енді бұл жерде Мұратбек ағамыз сізге тұшымды жауап беретініне мен толыққан сенімдімін. Үлкендерге көмек көрсетуде қандай сауап болады дейді? Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір хадисінде айтты: «Үлкенді құрмет қылмаған, кішіні ізет етпеген ол бізден емес» деді хадисінде. Яғни ол бізден емес дегені иманы кем адам деген сөз. Енді ол кәпір болып кетті деген сөз емес, иманы кем, иманы әлсіз, немесе иманы сонда өте төмен дәрежедегі адам. Сондықтан үлкенді құрмет ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның кезінен бері келе жатқан дүние. Оны біз осында бір студияда болғанда да араб ұстаздарымен келген кезде керемет мысалдармен айтқан болатынбыз. Сондықтан енді қазіргі жастар мәселесіне келетін болсақ, мысалы біздің енді осындағы енді Оралдағы мысалы қарттар үйіне бару мәселесі, ол жағында бізде жылда ұйымдастырылады. Ол жаққа бару, имамдар барлығы бірдей барып, үш мешіттің барлық имамдары барып, сол жерге наибтары ағаш отырғызып, ол кісілердің қал жағдайларын біліп, жаңа біраз көмектер жасайды. Біздің медреседегі шәкірттер, енді олар әлі имам емес қой, бірақ шәкірттер жетімдер үйіне барып, сондай олармен жаңағындай қарым қатынас жасап, оларға сыйлық көрсетіп, қарым қатынас жасап жатқан жайлар бар. Енді одан кенде емес әрине, ол нәрсе айтылып жатыр. Үлкенге құрмет, кішіге ізет деген сияқты, қол ұшын беру, жәрдемдесу. Тіпті сен түк істемей қойсаң да мұсылман бауырының жүзіне бір күлімсіреп қарағанның өзі Алланың алдында сауап деген нәрселер міндетті түрде айтылады. Ол енді әрине сіз өзің жаңа айтқандай әр адамда түйсік деген нәрсе бар. Айтылудан енді кенде болып жатқан жоқпыз. Айтылатын нәрсе айтылып жатыр, көрсетілген нәрсе көрсетіліп жатыр. Енді соны жастарымыз ұқса, түйсігіне жетсе, енді ол әрине нұр үстіне нұр болады. Бәрекелді, рахмет. Енді жаңағы айтып кеткенімдей көрерменіміз өзінің сұрағын тұшымды жауап ала білді деп есептейміз. Жалпы енді тақырыбымызға ары қаратай жалғастырсақ, жаңа ғана айтып кеттік қой, еліктеу, батысқа еліктеу деп. Енді осыған бір тойтарыс. Байқап барсақ, жылдан жылға бала деген жастарымыз сол батысқа еліктеуінің кесірінен өзіміздің қазақилығымызды ұмытып бара жатқан жайымыз бар. Ол енді жылдан жылға азаймаса енді көбейіп жатыр. Шыны керек, бұл факт. Осы тұрғыда мысалы қандай ойларыңызды бөлесіз? Арайлым ханым, мысалы сіздің ойыңызша бұған қалай тойтарыс беруге болады? Рахмет, Ершат мырза. Қайырлы күн, құрметті шақырылған қонақтар, көрермендер. Бүгінгі тақырыбымыз ол өте ауқымды тақырып деп ойлаймын. Және де ең алдымен ол біздің болашақта ел тізгінін арқалайтын, еліміздің экономикасына өзіндік үлес қосатын мемлекетіміздің ең белсенді күші ол жастар. Жастар дегеніміз ол былайша айтқанда мемлекет тарапынан ол экономика терминімен айтқан кезде ол капитал. Яғни мемлекет қазіргі таңда жастар үшін барлық жағдайларды, инвестицияны құйып жатыр. Өйткені келешекте, болашақта елімізді, Қазақстанды ұстап қалатын, осы қазақ елін сақтап қалатын жастарымыз деп мемлекет тарапынан көптеген қолдаулар жүргізіліп жатыр. Енді жаңа тақырып жастардың қоғамға бейімделуі, менің ойымша әсіресе бұл қоғамға бейімделуіндегі қиыншылықтар қай уақытта болады деген кезде мен оны былай ойлаймын. Мәселен, ауылдан қалаға келген кезде жастарымыз көбінесе жаңағы өзекті мәселелер қазіргі таңда өзге діни ағымдарға еріп кетіп жатыр. Сондай-ақ қазіргі жаңағы 21-ші ғасыр енді технологиялардың, инновацияның дамыған заманы, әлеуметтік желілердің дамыған заманында жастарымыз футбол немесе спорттың басқа түрлерінен бәс тігіп жаңағы құмар ойындарға еріп кетіп жатыр. Осындай мәселелер қазіргі таңда жастарымыздың қоғамдағы бейімделуінде өте осындай қиындықтар туғызуда. Енді мемлекет тарапынан келетін болсақ, жастарға қазіргі таңда жаңа Данияр әріптесім айтып өткендей, барлық былайша айтқанда барлық мүмкіншіліктер жасап жатыр. Толыққанды білім алуымызға, жұмыс жасауымызға да көмектер, қолдаулар көрсетілуде. Соның ішінде атап өтетін болсақ, енді Батыс Қазақстан облысы жастар саясаты мәселелері басқармасы тарапынан қазіргі таңда көптеген жастармен кездесулер ұйымдастырып жүрміз. Флешмоб, спорттық түрде ойындар өткізілуде. Біздің облысымызда жалпы 88 қоғамдық бірлестік бар, жастар ұйымдары. Олардың ішінде 63-і осы Орал қаласында және 25-і аудандарда жұмыс істейді. Осы жастарымыз қоғамдық ұйымдар ол негізінен еріктілер, өздіктерінен ұйым құрып осы олардың саны жеткілікті ме? Мысалы ауылдарда жұмыс жасауға немесе іздестіруге қажет пе? Олардың енді ауылдар бұл бізде жаңағы саны бойынша бізде әртүрлі ауылдардағы жастар саны. Егер ауқымды мысалы жастар саны көп аудандар бар және жастар саны аз қамтылған аудандар да бар. Сол себепті қазіргі таңда өз деңгейінде менше ойлаймын, сонымен қатар жастар ұйымдарымен қатар қазір әрбір ауданда ресурстық орталықтар құрылып жатыр. Келесі 2016 жылға жаңа қала және Бөкей Орда аудандарында ашылу жоспарлануда. Қалғандарында жергілікті заңгермен
теолог мамандар, психолог мамандар арқылы осы жастармен жұмыстар, бір шама жұмыстар, бір қатар жұмыстар атқарылуда. Енді жаңа өзіңіз айтып өткенде батыс еліне еліктеуден, оған еліктеуге бізде тоқсау ретінде, мен ойлаймын ол жастардың біріншіден ол сана сезіміне, екіншіден қоғамдық шараларға, қоғамдық жерлерге араласқан жастар, өзін көшбасшы деп ойлайтын жастар барлық жағынан да өздерін жақсы ұстай біледі. Және қоғамдық көліктерде жаңа айтып жатырмыз ғой, автокөлік жол көліктерінде жастарымыз, мен де өзім де байқап жүрмін осы Орал қаласында, көп жастарымыз қыз балалар түгілі үлкен адамдарға орын бермей жататын кездерде болады. Оның барлығын енді біз кездесулерге барған сайын, әрбір жастармен кездескен сайын айтып отырамыз. Ол жастар, біздің еліміздің жастары мынандай болу керек, мынандай болу керек деп біз бағыттап отырамыз қазіргі таңда. Ең біріншіден ол сана сезімнен, сонан кейін тәрбиеден және өзінің ортасына байланысты. Достары қандай, өзінің жұмыс жасайтын ортасы қандай, соған байланысты деп ойлаймын. Бәрекелді, рахмет, ойыңыз түсінді. Тағы да тікелей эфирде көрермендеріміз хабарласып жатыр екен. Ойын немесе сұраған естіп білейік, сосын әрмен қарай тақырыбын жалғастырамыз. Саламатсыз ба, айта беріңіз, тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Ассалаумағалейкум. Алло. Айта беріңіз, тыңдап тұрмыз, тікелей эфирдесіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Мен мына Марат Құстанбаевқа сұрағым бар еді. Тыңдап тұрмыз. Айта беріңіз. Қазіргі жастардың этикасы, мешітке кірудегі этикасын қалай екен деп жалпы өзімдерінің. Мына неге білім үйінде дәріс жаңағы Құран үйінде жарыса ұйымдастыруға бола ма екен әкімшілік бойынша? Мешіт әкімшілігінен бе, әлде облыс әкімінен бе? Бәрекелді, рахмет, ойыңыз түсіндік. Жалпы енді Мұратбек мырза, өзіңізге сұрақ туындап жатыр. Қазіргі таңдағы жастардың мешітке келгендегі этикасы қандай дейді? Сондай ақ сол бойындағы имандылықты тәрбиелеу мақсатында қандай бір жарыстар, Құран оқудан енді ұйымдастырылып жатыр? Біз білеміз, көрермендеріміз естімеген болып тұр ғой, сол туралы айта кетсеңіз. Иә, енді жалпы біздің қазір өзім бағана айтып өткендей, мешітіміздің дені көпшілігі жастар болғандықтан, олардың мысалы мешітке кірудегі әдептері, мешіттің әдептері, имамға деген әдеп, жалпы Алланың үйіне деп оларға міндетті түрде айтылады, жұма уағыздарында айтылады, намаздарда айтылады. Егер қандай да бір осындай бір кемшілік кетіп жатса, жай бес уақыт намаздың өзінде айтылады. Бауырлар, жаңа осындай бір деңе болған екен, жағдай болған екен, жалпы мешітте ол нәрсе дұрыс болмайды, сондықтан келесі жолында амал жасамасаңыздар деген нәрсе ескертіліп жатыр. Ал енді жастарды қызықтыруға келетін болсақ, мысалы жаңа бізде халық ең көп жиналатын жаңа қадір түні деген бар, ораза айттың кезіндегі, оразаның кезіндегі тарауық намаздар бар, ол кездерде міндетті түрде, одан кейін жай уақыттарда Құран жарыстары, мысалы қалалық мешітте өтті, біздің мешітте де қыз балаларға Құран жарыстары өтті, оның бәрі жаңағындай қағаздарға жапсырылып ілініп деген сияқты ондай амалдар ұйымдастырылады. Неге? Өйткені біздің мешітте де сол жастармен жұмыс істеуге арнайы талғайындалған наип та бар. Осы жастармен қаншалық дәрежеде жұмыс жасап жатыр, қанша кездесулер өтіп жатыр, жастарға бұл мешіт жайлы не жетіп жатыр, не жетпей жатыр, ол жағының барлығы қамтылған. Оның барына жұмыс жасаудамыз. Бәрекелді, рахмет. Жалпы енді осынан ток шоуымыздың келесі бөлігін мен қазіргі таңдағы бүкіл әлемді дүрліктірген мәселе бұл ислам мемлекеті. Яғни біздің жастарымыз қазір Сирияда да соғысып, өздерімізді жихадқа аттандық деген бір ойлармен кеткен жастарымыз бізде жетерлік. Жалпы осы төңіректе жаңа ғана айтып кеттім ғой, адам баласының бойындағы имандылыққа келтіру керек дейміз, иә. Ол имандылықты кейбір кезде мысалы айтылып жатқан кереметтей мешітте айтылып жатқан дұғалар, сөздерді бір жастарымыз өздерінің бойларына толықтай сіңіреді деуге мен мысалға келіспеймін. Көбі сіңірмейді, оны түсінбейді, немесе сана сезімі төмен болғандықтан имандылығы төмен болғанын білмейді. Жалпы енді менің білуімше жаңағыдай бұл сұрақ келесім психолог маманына қойым келіп отыр, мына діни экстремизм жүрген адамдардың араларында дейді арнайы гипноз мамандығын үйренген жандар бар дейді. Соның арқасында олар жаңағы өздерінің теріс ағымдарын жаңағы сол жастарымызға белгілеп, соның ішінде дәл біздің қазақ жастары көбіне сол жамандыққа барып жатады екен. Бұл тұрғыда мысалға сол гипнозбен біздер бәлкім жастардың арасындағы имандылықты келтіре аламыз ба? Мысалы қалай ойлайсыз өзіңіз психолог маман ретінде? Сұрағыңызға рахмет. Бүгінгі жалпы қоғамда негізінен өзекті мәселе бұл жастардың жат қылықтарға бой алдыруы.
Негізінен гипноз бұл сананың уақытша күйі болып есептелінеді. Бұнда негізінен адамның сөйлеу арқылы, сөзді ұйыту арқылы, адамды гипноз арқылы баурау. Яғни сананың уақытша тоқталуы, барлық процестер тежелмей сананың уақытша тоқталуы болып есептелінеді. Гипнозды қазіргі жастарда, өзіңіз айта кеткендей, қазіргі жастарда гипноз арқылы түрлі жатқылықтарға ену кездеседі. Негізінен бұл дінге байланысты, діни ағымдарға, секталарға ену осы гипноз арқылы болады. Яғни дегенмен де жүзеге асырылады, гипноз арқылы жүзеге асырылады. Бәрекелді, көп рахмет. Маған берсе жастар туралы айтып отырсыздар да. Осы орайда діни бағытқа келген кезде, мен осыған дейінгі діни экстремизмге қарсы осы екі апта бұрын дебат ойындары болған, пікірталас ойындары болған. Сол орайда біздер дайындалмастан бұрын арнайы орталық мешіттің және де қаламызда мешіттерге барып ақпарат алған болатынбыз. Сол уақытта қарайтын болсақ, қазір жастарымыз неге діни бағытта кішкене ауытқушылықтар, адасушылықтар болып жатыр. Ал мына Мұратбек ағамыз болсын, жоғарғы ағаларымыз біздің ол кездері біздер біздің ата-анамыз 60-шы, 70-шы жылғы жастағы адамдар болса, ол кездері Кеңес одағының қылышы жүріп тұрған кезет. Өйткені Құдай десең, сені деген жаңағы болмайды деген сияқты діни бағыттары. Сол себепті осы кездегі біздің ата-анамыздың дінге деген сауаты кішкене төмендеп қалды ма деп ойлаймын. Ал діні жоқ, дінге деген сауабы, білімі жоқ адам балаға қалай тәрбие береді? Осы бағыт бойынша сол себепті біздің ата-анамыздан кішкене діни бағыт бойынша төмен тәрбие болғандықтан қазіргі жастарымыз қоғамға келгенде ақтың ақтың, қараның қара екенін айыра алмай жатқан есте сақтауымыз керек та. Осы бағытта бойынша да мысалға жаңағы мектептерде де бұрын осы екі жыл турсында дінтану сабағы болған болатын да. Дінтану сабағы болды. Ол кезде де біздерге арнайы теолог мамандар бермейтін анықты ол сабақтарды. Ол көлденең көгат жаңағы қазақ тілдің және сағат жетпейтін сол мұғалімдер беріп жатты. Ол рас екенін айту керек та. Осы бағыт бойынша арнайы мектептерде тәрбие орындарында теолог мамандар жұмыс істесе, қазіргі таңда бұл мәселені қозғамас едік деген ой келеді да. Жастар туралы айтып отырғасын мен айтуым керек та. Және де мына жоғары оқу орындарында көреміз да. Қазір мен екінші курс оқып жатырмын. Дін бағытына келген кезде қыркүйек айының басында арнайы дін мамандары келеді. Олар бір аудиторияға жинайды да, тек бірінші курстарды ғана жинап қояды. Қыркүйек айында көреміз, содан кейін көрмейміз. Ал қыркүйек айында олар ауылдан келді, жаңағы дін бағытын білмейді де, айтып кетеді біздерге. Шыны керек, шын бағыттағы, дұрыс бағыттағы масхабтарды ұстану керек екенін айтып кетеді де. Ал содан кейінгі студенттік шақ басталады. Содан кейінгі әр жағындағы 8 айдың ішінде көре алмай қаламыз да. Енді кәдімгідей қарбаласып жатырған кезде діннің осы бағыты қалай еді деп мысалы бір досың келіп айтып, бұл дұрыс па, бұрыс па деген сәтте біз сол діни бағыттағы мамандарымыз таба алмай қаламыз. Осы кезде міне кішкене жастарға келген кезде осы бағыттағы дұрыс жасасақ, міне жастарымыз осындай мәселелер қозғалмас еді деп айтқым келеді да. Бір жаным ашығандықтан ба, жастар туралы жаңағы бір жастарнелер айтылып жатқандықтан ба, намысыма тиіп кеттіңіз. Бәрекелді, рахмет. Ерлік мырза, енді мен сіздің айтуыңыз бойынша ұғынғаным, қазіргі таңда біздің жастарымыздың теріс ағымдарға жалпы тәрбиесінің төмен болып кетуі, бұл сол кездегі саясаттың құрбаны десе айтуға болады. Жалпы енді расымен де ол айтуда дұрыс. Өйткені ол кездері шынайы нақты түрде атеизм болған еді. Алла жоқ, Құдай жоқ деген сенім. Енді шын мәнінде де егерде сол кезде біздің ата-аналарымыз бойларына имандылығын байытып, жаңағыдай ислам діні туралы көптеген мағлұматтарды біліп, сол мағлұматтарды осынау қазіргі өскелең жастарға таратқанда бәлкім осынау қазіргі біздің көтеріп жатқан мәселеміз болмаса анық еді. Мұратбек мырза, мысалы осы тұрғыда сіз қалай есептейсіз? Жаңағы өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, имандылық болу керек. Имандылық болғанда, егер болса, жүректе Алла болса, оны жаңағы қоғамдық орындарда балағаттап сөйлеу, жаңағы үлкенді құрметтеу, кішіге ізет көрсету, оның барлығы сол балаға діни ағым жағы имандылық арқылы тарайды деп. Бәлкім мәселе сода болар, қалай ойлайсыз?
Ол әрине, сайты отырғаныңыз, сол әуелден айтылған дүние, имандылық, ол дін тәрбиенің діңгегі, дін деген тәрбиенің діңгегі. Енді жаңағы, мысалы, сентябрьді көреміз, одан кейін көрмей қаламыз деген айтылған кегені, жаңа өзім айтқанда, біздегі осы жастар бөлімінен, мысалы, бізде діни муфтият, діни басқармада жастар бөлімі бар, оның әрбір облыс орталығында өкілдер отыр. Біздің мешіттіңде бір найып имамы соның өкілі болып саналады. Ол кісі, мысалы, жаңағы анау 42 айынан бастап, оқу жылы біткенге дейінгі уақыттың аралығында осы бүкіл Батыс Қазақстан облысындағы, Орал қаласында бүкіл жаңағы оқу орындарының бағарлығы программаға қойылған. Мүмкін енді бір өнді сен қорқекті барып, одан кейін барып, екінші рет баруға мүмкін, білмеймін, графика келмей қалуы мүмкін. Онымен қоса, ол жерде жаңағы мына оқу орындарында айту жеткіліксіз дегеннен кейін, біз былтырдан бастап, тіпті жатақханаларда кездесу өткізуге дейін оның бәрін кіргізген болатынбыз. Ол қазір оқу орындарында емес, оның қоса жатақханаларда кездесулер өтіледі. Енді жалпы ол өткен кезде біз әрине ол жерде имам айтады. Енді бұл жерде сіздерге жалпылай түсіндірілді. Егер қандай да нелеріңіз болса, бұл нәрсені тек қана имамдардан сұраңыздар, немесе осы жерге хабарласыңыздар деген айтылады. Енді оны қайта-қайта баруына мүмкін не сәйкес келмеуі мүмкін. Ал енді сондықтан ол жерде айтылып кеткен тек қана діни сұрақтар, діни нелер тек қана осы мамандардан ғана алынсын. Міне, алыс емес, Құдайға шүкір, осы мешітіміз бар, хотя бы жұмаға келген кезде бір уақыт болсын, бір 5 минутыңызды қиып болсын, жолып кетсеңіз, мен намазға келмедім, мен осы сұрай кетейінші деген сияқты алатын болса, ол деп жауап береді адам міндетті түрде табылады. Енді әрине тәрбие барлық имандылықта деп атырмыз, бұл имандылық, иә, діннің тәрбие, дін деген тәрбиенің діңгегі, имандылық азайған адамның ол жаңағы мұсылман адамға жат мінез қылықтары көбейеді. Өзіміз алдын айтып өттік, енді оны қайта-қайта қайталаудың қажеті жоқ сияқты. Сондықтан да мынау балаларымыз, менің және осы жерде басқа бір айтын нәрсе айтып кеткім келеді, мынау имандылыққа тәрбиелеу деген кезде адамдар ойлайды, имандылыққа тәрбиелеу, демек ол адам мысалы медресе, мешітке барып бірдеңе сабақ алатын болса, ойбай, ол тек қана 5 уақыт тоңқайып намазын оқи береді екен, ертең өмірден қалып қояды екен, онымен ол бала сөйтіп қалып қояды, қой керек емес, одан да ол юрист болсын, ол басқа болсын деген сияқты нәрсені сондай ол елес келтіреді. Мысалы, мен мысалға айтатын болсам, ислам елдерінен мысалы Малайзияны алуға болады, Түркияны алуға болады. Мысалы, Малайзия әлемдегі технология жағы жаңағынан бірінші орынға шығып отыр. Оған ешкім дау жоқ. Енді ол жерде бүкіл 90% халықтың барлығы намаз оқиды, хиджабын киеді, мемлекетін тастап жатыр. Енді намаз оқыған адам аштан өліп көштен қалды деген дүние жоқ екенін, сол үлкен мысал. Ол жерде біздің айтқымыз келгені, діни тәрбие бер дегендегі ол Алланың алдындағы міндетін білсе, одан кейін шариғаттан негізгі фундаментальный болған нәрселерді білсе, мынау дұрыс, мынау дұрыс емес. Міне, одан кейін ары қарай намаз оқи ма, оқымай ма, ол өзінің проблемасы. Былайша айтқан кезде біздің айтқымыз келген нәрсе болса, баланың фундаменттік түрде осы жаңағындай дене білімі болса, жаңағы жат ағымға кетудің себебі осыңдан, иә, имандылық деген нәрсенің негізі болса, ары қарай ол бала адамның өзіне байланысты. Біз осы нәрсені айтқанымыз керек. Ал біз бұны айтсақ, адамдардың бәрі ойлайды, о, демек ол бәрін мешітке тартып отыр, оның бәрі молда болу керек екен, оның бәрі сөйту керек екен деген нәрсе. Жоқ, олай емес. Бәрекелді, Мұрат мырза, көп-көп рахмет. Қадірменді көрермендер, құрметті студия қонақтары, өкінішке орай біздің де уақытымыз шектеулі. Сондықтан да бүгінгі бағдарламамызды, бүгінгі тақырыбымызды қорытындылай кетейік. Ал ол үшін мен қазір баршаңызға бір ортақ ой салам. Соған келісесіздер ме, келіспейсіздер ме? Баршамызға да белгілі, ата-бабаларымыз қазақ халқы кезінде 5 уақыт намазын оқып, дәретін алып, бойындағы имандылығының арқасында бүкіл әлемге ұлы қазақ халқы болып, данышпан болып қалған болатын. Яғни бұл жерде ата-бабаларымыздың қалған өсиеті, сол ата-бабаларымыздың арқасында біз қазіргі таңда бейбітшілік өмір сүріп жатқандықтан бойда имандылық болса, ешбір адам одан жамандық көріп немесе кем деген болмайды деп есептеймін. Жалпы сіздердің тарапынан осыған келісесіздер ме? Иә, жоқ. Данияр мырза, келісесіз бе? Әрине келісемін. Арайым ханым. Әрине келісу керек. Дегенмен де жастарымыздың арасында өз-өзіне дайын болғаннан кейін барып осы намаз оқитын болса, егер дайын болу керек деп есептеймін. Жүрегінде иманы бар адам, мәселен, мен өз тарапымнан айтатын болсам, мен намаз оқымаймын, өйткені мен әлі дайын емеспін деп есептеймін. Бірақ та жаңағыдай шетпегімді пісіріп, әр жұма сайын жүректегі имандылық бар. Көптеген жастарымыз намазды оқуды бастап, одан кейін темекі шегіп кететіндер де өте көп. Сондықтан да бірінші кезекте барлығын дұрыстап ойлану керек деп есептеймін. Бұл жерде мен бүгінгі қозғалған мәселелер бойынша бір-екі ой тоқтап кетейін. Тәрбие жөнінде айттық.
Ең бірінші ол тәрбие дегеніміз қалай? Біздер жастар тәрбиелегенде қазақ халқына, қазақ жастарына әсіресе тән проблема. Біздің жастарымыз ұялшақ болып келеді. Бірақ ұялшақ деген нәрсеге келгенде тағы да сұрақ туындайды. Қай жерде ұялу керек, қай жерде ұялмау керек? Манағыдай паркте болған оқиғалар мысалы. Ол кезде жастарымыз ұялмайды да, бірақ бізге жұмыс сұрап келген кезде ата-анасымен келеді, біреу әжесін ертіп келеді. Неге? Немесе өзі келеді үндемей отырады. Неге? Сөйлеуге ұялады. Сондықтан қазақ жастары үшін әсіресе біздегі тәрбиедегі оқылық жастарды сөйлеу үйрету керек, және қай жерде ұялу керек екен, қай жерде ұялмау керек екен үйрету керек. Екінші дін мәселесі қозғалды, дін мәселесіне байланысты. Ол жасыратыны жоқ, шыны керек, біздің өңіріміздегі әсіресе облыс орталығы болсын, жоғарғы білімді жаңағы мамандардың көбі біздің Қазақстанның өзге өңірлерінен келіп жатқан адамдар, келіп бізге жұмыс жасап жатқан. Сондықтан біздің облысымыздың жастарына қажеттілігі ол мықты діни білімі бар, жергілікті мамандар даярлау керек. Ол үшін Нұр-Бәрәк Ислам университеті бар. Сол жерге жастар, қазіргі түлектер, қазірден бастап 10-шы сынып оқыватсыздар, 11-шы сынып оқыватсыздар, ойланыңыздар. Ол өте мықты мамандық, және өте сұранысқа, біздің қазір қоғамға керек мамандық дейсіз. Біріншіден сұранысқа ие, бірақ сол мамандықты ала отырып, сіз қаншама өзіңіздің қарапайым халық емес, жай туысқандарыңызды, бауырларыңызды, ені қарындастарыңызды, жаңағы ауылдастарыңызды, көршілеріңізді қанша жақсылыққа үйретіп сала аласыз. Сондықтан дінтанушы мамандығына қызығушылардың. Кешіре, сөздің соңғы түйінін біздің алашымыздың ұлысы болған Міржақып ағамыздың бір ауыз несін айта кеткім келіп отыр. Жастарға айтқанындай сөз бар екен. Ілім үйрен, ашылсын көзің жастар, тәрбиеле өзіңді өзің жастар. Өзің біліп ешкімге айтпай қойма, білгеніңді тезірек халыққа шаш бар. Сонда тиер пайдаңыз аймағыңа, кім оқымас рахмет пайдалыға. Әр нәрсенің парқына көзің жетсе, алдаушының түспесін қармағына деген екен. Жалпы осы жастарымызды сонымен біз осы ілім, діни ілім болсын, басқа ілім болсын, бұл құстың екі қанаты сияқты дүние, құс әрине бір қанатымен шықпайды. Сондықтан да бұл имандылық ілімі де өзінің өміріне қажеттік, басқа ілімдер де бәріне қажет. Бәрекелді, көп рахмет. Қадірменді көрермендер, жалпы біздің ток-шоуымыздың негізгі мақсаты осынау студиямызға шақырған қадірменді қонақтарымыздың берген ақылдары мен өсиеттерін сіздердің бойларыңызға, сана-сезімдеріңізге ұғындырып, қандай да бір жақсы жолға тарту. Егер де осынау бүгінгі айтылған тақырыптардың барлығын сіз ойыңызға түйсеңіз, сізде нағыз иманды жан шығады деген ойдамыз. Сіздермен бірге болған біз болмасақ кім болмақ ток-шоуы жайында мен Ершат Жаскеленұлы келесі кездескенше сау, аман болайық.